Ассаламу алейкум, астана телеарнасының көрмендері, эфирде өздеріңіз сүйіп көретін Сырым Стори бағдарламасы. Сырым Әуесхан, өзінен сөз үлкен журналист. Бүгін енді бір ерекше тақырыпта тағы сіздермен сөйлесіп, ой бөліскіміз келіп тұр. Қазақта әдемі мақалдар көп, солардың бірі адам аштан өлмейді, астан өледі дейді. Кейде жақсы тамақ қалғанша жаман қарын жыртылсын деп жатады. Неліктен десек, барлығымыз тамақ жегенді, түнгі сағат 2-де ет жеп отырғанды сүйеміз бе, әйтеуір соны ақтап алып жатамыз ба, соған қатысты мақалдарымыз көп, бірақ соның барлығы дұрыс па? Сондай ақ сол мақалдарды айтқан қазақ ұйқы арсыз, күлкі арсыз, тамақ арсыз деп айтқан. Бұл жерде арсыз дегенді біреулер дұрыс түсінбей, яғни тамақта ұят жоқ, ұйқыда ұят жоқ, күлкіде ұят жоқ, қанша ұйықтасаң да болады, қанша тамақ жесең де болады деп өздерінің жағына бұрып алып түсіндіріп жатады. Негізі ол олай емес, ол тамақ арсыз, яғни адам кейде тамаққа қарай беріліп кетеді нәпсісі, ұйқыға қарай беріліп кетеді, немесе қатты көп күліп қояды деген сияқты мағыналарды қамтиды екен. Солармен қалай күресеміз деген сұрақ өзімді қатты мазалайды. Басқа сіздерге де қатты қызық, сіздерді де қатты мазалайтын негізгі сұрақтардың бірі шығар деп ойлаймын. Әсіресе мұсылман адамның ең үлкен күресі нәпсісіне қарсы болу керек қой. Сол нәпсіні қалай жеңеміз, тамақты қалай азайтамыз, спортпен қалай айналысамыз деген сұрақтарға бүгін жауап іздеп көреміз. Бізбен бірге болыңыздар. Түсті ғой, болды ғой? Болды. Болды. Жүрші тамақ шейші, қарын ашып кетті бағана бер. Өйтсен жаңағанда жұмыста тамақ ішкен жоқсың ба сен? Кішкене керек жүрек жауып жатты ғой, қазір нормально тұрып тамақ ішейік, обедтің уақыты болды, 11:30 болды. Ше береді екенсің? Бош бош, ой қарын ашып кетті. Өй, қақ кетіп отырсың ба? Липтон бере салшы. Липтон дейді. Заказ беріп үлгергенсің, иә? Сен маған сөйлеп отырған кезде бердің ба? Рахмет. Бір ақ липтон ба сонда екеумізге? Бір липтон ба жетеді ғой. Сен аш жейсің ғой бәрінде, мен көп ішемін. Жарайды. Сізге жейік. Қайсысы сиырдың етімен? Міне мына тауықтікі. Мына тауықтікі мынау менікі. Сиырдың етімен. Масқарасың ғой сен? Сиырдың еті. Бұл сиырдың еті деген жалпы. Жарай, кеп қойған жоқ, липтон ішіп қойған жоқ па сен? Қазір үсті беріліп жатыр. Липтондар. Сәл шарты болды. Тұратсы, бісмілен айтсы. Бісмілен деп бөлді. Ойымызша айттық қой. Ойымызша деген болмайды ғой енді ол. Айтпаған жоқ қой, өтірік ойымызша деп бір уақыт болды. Бісміле. Әлсейді саған негізі тамақты азайту керек деймін ғой, бағана ғана жедің ғой. Білмесе семіріп кеткенсің ғой сен. Сол үшін сен үйленбей жүрген. Олай емес мәселе. Сен үшін ғой, проблема сенде ол. Не болыпты маған? Арықсың ғой сен. Сен ана 25 килограммды қант сияқтысың ғой, білесің ба? А? 25 килограммды қант тұрып отыр кішкентай. Сондай сияқтысың ғой сен. Ал мына бургердің бәрін бар ғой, кім жеп жатқанын білесің ба? Сен емес жеп жатқан, ішінде құрт жеп отыр ол. Аскарида семірмей жүрген бар, сол ана аскарида маскарида деген. Қайда аскарида? Құрт емес ол. Ол анау арғымақтың артық еті болмайды деген. Көтеремін дейді сенде, сенде қақты көтеремін дейді. Көтерем емес, мен ана жүйрік шабатын жылқы, ұзаққа шабатын жүйрік жылқымын ғой мен. Сондай ше? Сен андай бапталған, байланған жылқысың да сен. Соғымға дайындалып жатқан. Сондай жылқысың да сен. Сен шауып келатасың да 10 метр деген құлайдың жылқысың ғой, құлайдың арғымақ соғы. Е, сен вообще шаппайтын жылқысың ғой, білесің ба сен? Мен бәйге шабатын жылқымын. А сен анандай соғымға соятын жылқысың да сен. Байланған. Қысты күні соңғы соятын жылқылар болды, сондайсың да сен. Одан жаяу жүр дейсің ба? Сонда? Иә, қазір жаяу жүр. Жаяу жүрмеймін. Кішкене мызғып алайық қазір кішкене. Әдемі ыңғайлы ыңғайлы да бәр бүйтіп мызғып аламыз кішкене. Содан кейін жұмысқа кірсеміз. Тамақ ішіп отыр, тұрамыз да бір тамақ ішіп аламыз да. Бір жұмысқа кірсеміз, бір кішкене тамақ ішеміз. Ол қатты ұйқы келеді дейсің ғой. Сонымен кеш болып, сон ұйықтаймыз ғой. Сонымен күніміз өтіп жатыр ғой солай. Ұйқы деген дұрыс па, біз одан қорықпаймыз дейсің. Қорықпаймыз. Сен жұмысты кім істейді сонда? Айттым ғой, жаяу жүр, жақсы қарашы, таза ауа. Қақ не күн ыстық, терлік. Әдемі. Қақ осындай кезде бірақ бір футбол ойнасақ күші болатын еді, иә? Футбол? Футбол. Төбелес, төбелес. Төбелес. Мен сен футболдан білесің ба, шешенім ғой? Ой, қойшы ғой, барғаннан кейін постоянно сөйтесің ғой. Бірақ ол жерге қазір бара алмаймыз ғой біз. Нап? Ол PlayStation жауып кетті ғой өткенде. PlayStation жауып кетті, футболда ойнамаймыз жоқсы, иә? Футбол. FIFA жоқ, иә? FIFA да UFC де ма, сондай нәрседе ойнамаймыз. Екеуін ойнамаймыз, иә?
Басқа де бар емес па? Ана жер жақсы еді просто тамақ ішіп, бір ұйықтап алғанға іші қан жүр. Ой, сен қайтерде ұйқы, тамақ әйтеуір. Ол кішкене спортпен айналысу керек, бүгін мен сен қатынды жүріп семіріп кеттім мен бар шыны керек. Кім сен семіріп кеттің бе? Соңғы жарты жылда 300 грамм қостым мен. 300 грамм? Өлшедім мен алдында 53 грамм, 53 килограмм болған ба? 53 деш болдым қазір. Ой. Жүрегім айбасып кетті деші. Баратын жеріміз алыс па әлі біздің? Баратын жер жоқ, алдымен 2 километр қалды ғой. 2 километр, такси ұстай салайыншы, жүрші. Қойшы ек, бұл кіші жүрек та, бізге не керек қой? Ой, сырым, такси ұстай салайыншы, жүрші, пожалуйста. Так, жай жүрек деймін. Негізі бар ғой, PlayStation не, біз құртып алдым, бүгін бағдарламын үрдің көзі түсініп атырмын ақырын-ақырын, че? Сенің салмағыны көп болғанында, мен салмағымның аз болғанда дұрыс емес. Осыны түзету үшін, бізге, екеумізге де кәдімгі спортпен айналысу керек. Шынымен тренажерға барып, шынымен футбол ойнап. Таңертең 6-та тұрып. Таңертең 6-та тұрып істеу керек болмын ба? Мен 6-та тұрмаса да істеуге болады шығар енді, бір таңертең 6-та тұрып деген заң естіген жоқпын мен. Бастан істеу керек, одан кейін жұмыс. Мен бастау керек қой енді бірдеңе қылмен. Өзім шаршап тұр, қырықтың тұрмай жүріп істе, еріккенден істеу керек. Сол. Әй, соны істемегенден шаршап жүрміз ғой сол. Жоқ, барайық көрейікші қазір бір осындай тренажерлар бар болу керек негізі ше, осы жайнақтан көрейікші. Ей, сұраса ғойыншы, такси күн ыстық, мен ой түсінсей, мен мынандай салмақтың аяқ көтеріп жүру деген ойласай. Енді азып тамақ же деймін ғой, сол бургер сені жүргізбей жатқан осындай. Жүрші, қойшы, такси ұстай. Ә, сенде такси деп ақша жоқ келді. Такси керек та, болмайды да мына нәрсе. Бүкіл ақшам саған кететін болды ғой, біресе тамақ алып береміз. 2 километр жол, 2 километр. Біресе тамақ алып береміз, біресе такси аламыз. 2 километр. 2 километрге дейін барған 300 теңге береміз. Кеттік. Он 2 километр жаяу жүргенше мына ғой машина, дайын машина тұр ғой. Ой, қош. Енді ислам дінінде Асқар Ғали Сатыбалдиев. Спортқа жақын мұсылмандарды сүйетін имам. Дұрыс тамақтану, спортпен айналысудың өте Аллаһтың орны өте айрықша. Пайғамбарымыз сасам өзінің хадисінде Аллаға ең сүйікті құл, ең ұнамды құл әлсіз мұсылманнан қарағанда күшті мұсылман болып жүру дейді өзінің хадисінде. Осы хадиске біз алға шығатын болсақ, адам баласы мұсылман болғаннан кейін ер болсын, әйел болсын, күшті болып өзінің денсаулығына қараған абзал болып табылады. Пайғамбарымыз сасам өзінің бала шағаңызға, ұл перзент, қыз перзенттеріңізге үш нәрсені үйретіңіз, өсиет етіңіз дейді. Соның біріншісі мергендікті, садақ атуды үйретіңіз. Екіншісі, жүзуді, суға балқуды үйретіңіз. Үшіншісі, атқа мінуді үйретіңіз. Міне біздің қазақтың салт дәстүрінің ішінде өте үлкен орын алатын садақ ату да, мергендік те, атқа міну де көп барымыз бар. Барлығы қазақтың салт дәстүрі осы шариғаттың шеңберінен әрекет жасаған ғой. Сол себепті сабақпен бірге, оқумен бірге әрбір бала, әрбір қыз осы амалдарды жасауға мүдделі. Пайғамбарымыз сасам хадисінде айтқандай, атқа міну қазіргі таңда дәстүрлі спорт түріне айналды. Қазір атқа мінсе болады. Немесе жүйелі түрде атқа міну мүмкіншілігі болмаса, жаңағы бассейндерге барып шомылуды, жүзуді немесе мергендікке барса болады. Немесе күрес. Пайғамбарымыз хадисінде бір оқиға бар. Бір сахаба болмастан бұрын пайғамбарымыз оған ұсыныс тастайды. Сен Алладан қорқасың, мені пайғамбар ретінде мойындайсың ғой. Ал мойындайтын болсаң, қазір мен екеуміз жекпе-жекке түсеміз жаңағы күреске. Егер менен жеңілетін болсаң, сен ислам дінін қабылдайсың дейді. Екеуі күресе бастайды. Жаңағы сахаба жеңіледі. Енді біздің қазақта сөз бар ғой. Жеңілген күреске тоймас деп, екінші рет тағы шыққысы келіп, Алланың елшісін шақырады. Екінші рет тағы күреседі, тағы жеңіледі. Үшінші рет тағы күреседі, тағы жеңіледі. Сонда пайғамбар сасам, күшті мұсылман әлсіз мұсылманнан хайырлы деген хадисті айтып, оны мұсылмандыққа шақырған кезде ол Алланы мойындап, пайғамбарды мойындап, ислам дініне келген екен. Ал сол себепті біздің пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям бос уақыттарында күреспен айналысқан және сахабаларға да сол күреспен айналысуға ұсыныс тастаған. Жақсы мотивация болды. Жақсы айтты. Намазда ең үлгергі болады ғой, намазда негеде негізі үлгергі болады? Өзіміз негізі сол болмайтын, екі жақын тұрған намаздың ортасына барып қалды да бағана, ә? Сонда иә, соның кішкене уақыттарды не қылып, ә, мынау не бар екен, Брусия? Мін қайсың, турник па, Брусия ма? Бәрібір маған қайсың сен?
Бұрысын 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 жалпай көрек сағанша. Жалпай да мәне? Маған футурики көп асылы көрек, бой өсір көрек. Бірақ бой өспейді ау мен. Не, сен көр енді, сен жалпай көрші еді. Сенде шанс бар кішкене. Шанс бар, а? Бісміллә деп. Бісміллә деп, жа, өзің айтпақшы бісміллә, ал істейш ал. Болды, болды бісміллә. А, көр. Мешіт мықты екен бірақ, а? Неге, мынандай оқу болды. Көрмін мен. Сөз бенсі сайда, спорт туралы айтты имамы. Спорт, спорт, сырған, мешітке шығасың спорт туралы. Намаз, спорт, намаз, спорт. Намаз, мұны. Спорт. Бұл жерде құра береміз ба? А, жоқ, бар, ана жақта бөлек қой. Мама, көрейік бірақ деген қандай? Көрейікші. Кең екен, кең, сен жақтылар қарылған екен. Сол жаққа барып істеген дұрыс, қызып істеген дұрыс, негізі қызып істеген дұрыс болмайды, қызып ба? Онда кеттік, онда сол жаққа барайық. Келдік ау. Келгенім жақсы болды. Осы бағана бір таксимен жаяу келейік, жаяу келейік деп отырмын. Осы жоқ. PlayStation-дан жақсы ғой бәрібір. Қазір күшті ғой. PlayStation жауып тастады ғой, әйтпесе PlayStation-да ойнай берген дұрыс еді. Сол PlayStation-да жауып осындай аша берген дұрыс па дедім. Мықты екен олар, көрдің ба? Нені олар? Не емес па андай олимпиадада көрсетеді ғой мынандай айналып жатып па? А? Олай істемейді енді бүйтсе бүйт айналып жатады ғой. Мынауың бұзылып қалған ғой мына. Сен істемей тұрсың ғой, деймін тұр ғой мен бұзылмаған. Бұзылмағанда сен істей деп тұрып жатсың ғой. Бұзылып қалған. Сені келгенше қарай тұрайық енді. Е, ауыр олар. Қойшы. Сен көтерсе явно отырасың. Көтерем. Менің өзім бүйтіп қимылдамаған. Не бір дүңгірек сақта ғой, ә? Не ма? Жаңа бір жаған жерде вулкан жетсе. Бұрын ана музыка болатын дистрозный болған ба? Сені көрдің. Жаңа жерде вулкан жетсе бар шы? Жаңа жерде. Ана шөптер. Ана мен жинап тастапты. Кемі. Мына негізінше сондай бұрын ана вулкан жетсе болған жерде сондай тренировка жасады. А, кең екен, е? Кең екен, е? Мықты екен, сатты несі де. О, мына қара. Бар, не ол? Мына көрейік. А күшті екен. Не бұл? Білмеймін ол, шығады екен. Біледі екен? Шығады екен. Бұл қайып түсінді. Дұрыстан бұрын бірінші негізінде сөйлемеу керек жаттығу істеген кезде. Бұл жаттығу істеген кезде бұның өз тәртіптері болады. Мысалы, сендер бұны тартып атсыңдар, бірінші тартқан кезде демін іше аламыз, жіберген кезде шығару керек. Ал сендер әңгіме айтасыңдар. Шашамайсыңдар ма? Спорт деген адамға өте қажет нәрсе. Ол ең бірінші денсаулыққа пайдалы. Салауатты өмір салтын ұстанасың. Ал құр босқа теледидардың алдында отырып, телефон шұқылаған қарағанда спортпен айналысқан өте пайдалы. Өйткені жігіт мықты болу керек. Қазіргі жігіттерге қарайтын болсақ, барлығы өте әлсіз. Ол не себептен? Бір шетінен көп қимылдамайды, қозғалмайды, айтқанда көп сөйлейді деген сіздер сияқты. Сол себепті жігіттер жаттығу істеген кезде барлығы тиянақты болу керек, спортқа көп мән беру керек. Өйткені қазақтың жігіті ол мықты болу керек. Біздің қанымызда жоқ әлсіз болу, біздің қанымызда бар нәрсе ол мықты болу керек жігіттер. Сол себепті жігіттер қазір жақсылап істейміз, сөйлемейміз, ең бірінші дұрыс істейміз. Жаттығуда ең бірінші тәртіп, тәртіптен кейін уже амал істеу керек. Тәртіп жоқ жерде амал жасай алмайсыздар. Екеуін қатар алып жүру керек та. Бұл жаттығу жүрекке пайдалы, сосын аяқтың суставтарына жақсы. Бос шығарамыз, тартамыз, жібереміз. Қандай спорт болсын, мейлі бокс болсын, барлығында жақсылап демалу керек та. Демді аласың, демді шығарасың. Сол кезде ғана жүрек жұмыс істейді. Қазір көп адам мысалға жай ғана деп демалады, жай ғана демалады. Ол жүрек жұмыс істемейді. Кең демалу керек, жүректің клапандары ашылу керек та. Кең демалу керек. Өмірдің рахатын бұлайтын сезіну керек та, кең демалу керек. Әлсейді көрдің ба? Менің грушамын көрдің ба?
Сен кішкентай мен дәу, мен сені ұрып отырмын көрдің бе? Сен кіндей дәу қаба қойып қойған дейін. Мен сені сияқты. Жоқ, мен асымнан да емес қой. Сен қазір бұлқ-бұлқ етіп отыр да. Ай, жігіттер, сіздер тағы да жаттығудың орнына әңгімен бастапсыңдар ма? Мына не көп кетті, шаршап кетті кішкене. Жоқ, шаршау қажет емес, ол сен шаршаған жоқсың, сен нәпсің шаршап жатыр. А? Сол себепті жаттығу істеу керек. Нәпсіңізді өлім шығарды өліп. Бұл жерге сен жаттығу істеу үшін келдіңдер, әңгіме үшін емес. Әңгіме айтатын ол өз орны болады. Көп әңгіме байтқанда жақсылыққа келмейтін нәрсе ол. Көп жігітке көп сөйлеу деген болмайды. Негізі мысалы қарасаң өзі ұрып атсыңдар. Қалай шашуға болады? Бұл жерде ұрған кезде әр соққыны дем шығару керек. Аяқ қозғалу керек ұрған кезде. Көп сөйлейді, ұрған кезде груша қатты қозғалса, ол соққы деп. А ол соққы емес, ол сен жай ғана қарсыласыңды итеріп атсың. Соққы деген жылдам болу керек. Тыға салды. Егер сен мықты болатын болсаң, ертең сенің балаң да мықты болады. А егер сен әлсіз болсаң, сенің балаң тура сен сияқты әлсіз болады. Сол себепті жақсылап қазірден бастап еңбек ету керек. Еңбек, тынбай еңбек ете берсең, ертең бұл еңбек сенің нәтижеңді береді. Болды онда дұрыс аптайды. Кім ойда әлде сәйкес болды? Дұрыс ұрып отырмын ба негізі? Қолды мына жерде табасың мен, жақты жағады, ең бір жақты. Оң қол, сол қол тура мұрын тұсында тұрады. Ұрған кезде тура соққы келеді, дем шығарылады. Дем тарттық, соққы келеді. Сосын ұрған кезде аяқпен аяқтың ұшымен жүру керек. Нәпсін салмақ ауыр сияқты ғой. Сондай болады. Нәпсін салмақ ауыр. Аға дұрыс айтты, деп болмайды бізге. Дұрыс. Ол керек. Жігіт болу керек, әлі тиіп болады. Әңгімені қояйық. Ниетте екен ғой, ең бастысы. Амалдан ниет басым. Рух мықты болу керек екен ғой, рух. Рух мықты. Иә, сосын жаңа жеп отқан тамағымыз болмайды біздің. Бургер деген нәрселер. Иә, дұрыстап тамағы керек. Мен шештім, бүгіннен бастап мен жақсылап айран ішемін. Мен сүт ішемін онда. Ең бастысы көрген болмайды мынау. Өзіміз бір-бір үйдің егесі болып, әке болып ертең ше. Ертең бала шаға деген алдында сүбірейіп тұрсаң ше. Арық құсап сен құсап иә. Баяғы толық қылып тұрсаң да болмайды енді. Мәселе істеген әке сен не қылдың деген кезде ше, қазақтың жігіттері батыр болған кезде кәне енді әке бір көрсетіп істеп көрсетші деген кезде көрсете алмай тұрсаң ұят болып тұр. Ұят болып қалады. Сонда дұрыстап негізі қалжыңсыз шынымен кірісу керек екен. Мұсылман атымызға, қазақ атымызға әлсіз болған сын болады деген. Шынымен сен действительно сен сын боласың сен қазақ ертең бала шағаы арықсың. Қой енді сен үлкен жердей зым боласың да толық зым боласың да сондықтан бәріміз мықты болуымыз керек та негізі ше екеуміз көп әңгіме айтып кетіп жатырмыз бағдарламаны аяқтайын сөйтіп дұрыстап жаттығу жасайық әйтпесе сен маған әңгіме айтып деген қайта қайта әңгімеге тартып дұрыс тиіспейді құрметті көрермендер көрдіңіздер шындығында бүгін біз жаттығу залына келіп өзіміздің қаншалықты әлсіз екендігімізге көзіміз жетті енді әлі де мұсылман күшті мұсылман әлсіз мұсылманға қарағанда қайырлы дейді ғой сондықтан сол мұхаммед пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның сөзіне сай болу үшін спортпен әлтейт бауырымыз екеуміз жалпы астарынан жігіттері болып дайындалуды бастасақ деп отырмыз сіздерге де соны насихаттаймыз осы салауатты өмір салтын сақтап спортпен айналысып мінездеріңізді қалыптастырып нәпсілеріңізді сындырып кірісіңіздер тірлікте кімнің бағы шайқалмайды дұға қыл жаныңа жаз қайтарнайды сұрамай керегіңді берген алла сұрасаң қолыңды бос қайтармайды алланың бұйырғанын орындасаңыз өзіңіздің қалағаныңыз орындалады сіздермен бірге болған сырым стори бағдарламасы кеттік әлсейіт